Сәлеметсіздер ме? Сіздер ме Заңғарағай? Бүгінгі видеомызда 5-ші сынып математика, БЖБ 3, 2-ші нұсқа. 1-ші нұсқа видеосы каналда бар. Жалпы ТЖБ видеоларының барлығы каналда бар, қарасаңыздар болады. Ал мынау БЖБ 3, 2-ші нұсқасы кішігірім кешігіп шығып жатыр. 2-ші нұсқа сұрақтары осындай, бар болғаны 3 сұрақ, оп оңай, қазір жеке-жеке түсіндіріп беретін боламын. Бастайық. Бірінші сұрақ. Чертеж бойынша, сурет бойынша шеңбер элементтерін тауып жазыңыз дейді. Бұл жерде қараңыздар. Жалпы не? R нүктесі дегеніміз шеңбердің бұл центр болып табылады. Мына жерге шеңбердің центрі деп жазасыздар. Келесі NK кесіндісі. NK кесіндісі. Бұл шеңбердің екі нүктесін қосып тұр. Ал шеңбердің екі нүктесін қосатын кесіндіні біз хорда деп айтамыз. Ал егер де шеңбердің екі нүктесін қосатын кесінді центр арқылы өтетін болса, оны біз диаметр деп айтамыз. Яғни ең үлкен хорда бұл диаметр. Ал жай ғана екі нүктені қосып тұрса бұлай, онда ол хорда. Келесі RT кесіндісі. RT. Мінекей. Осы екі бұл енді радиус. Шеңбердің центрінен шеңберді қосатын кесінді, ол онда радиус. Сосын QM. Міне көріп тұрсыз ба? QM. Бұл да жаңағы NK секілді, QM бұл да шеңбердің екі нүктесін қосып тұр, бірақ ол центр арқылы өтіп тұр, сондықтан бұны диаметр деп айтамыз. Мінекей балалар, осындай оңай тапсырма. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Жалғастырайық. Екінші сұрақ. Кестеде С дәрумені бар азық-түліктер мәліметі берілген, осы мәліметтерді дөңгелек диаграммаға бейнелеңіз дейді. Яғни дөңгелек диаграмма салайық. Дөңгелек диаграмма. Осы дөңгелек диаграммаға қазір мәндерді белгілейміз. Енді бізде 4 мән берілген. 4. Қарбыз, ананас, грейпфрут, лимон деген секілді, бірақ бұл 4-теуін былай 4-ке бөліп сала салуға болмайды. Өйткені барлығының мәні тең емес қой, әрқайсысы әртүрлі болып тұр. 6, 24, 40, 50 деген секілді. Миллиграмм, иә, мына жерде мәні. Енді шеңбер жалпы толық бұрыш болып саналады, яғни 360 градус болып саналады. Жалпы 360 градус болады. Енді бізге берілген мәндердің жалпы мәні қанша екендігін табайық. Яғни қарбызымыз 6, ананасымыз 24, грейпфрутымыз 40, және де лимонымыз 50. Бәрлігін қосайық. 6 қосу 24, 30, 30-ға 40, 70, 70-ке 50, 120. Жалпы мәні барлығының мәні 120. Осы 120-ны қазір шашамыз ғой неяқа. Неяқа бәріне шашамыз. Яғни 360-ты 20-ға бөлейікші. Ой, 360-ты бөлейік 120-ға. Жалпы мәнді жалпы мәнге бөлейін деп атырмын. Сонда 3 шығады. Демек 1 миллиграммды біз 3 градус деп саламыз. Көріңіздер ма? Демек 6 деген, қарбыз дегеніміз 6 миллиграмм. Соны 3-ке көбейтеміз, 18 градус қып саламыз. Келесі ананас дегеніміз 24, 10-ны көбейтеміз 3-ке, 62, 72 градус болады. Сосын келесі 40, 10-ны көбейтеміз 3-ке, болады 120 градус. Сосын лимон 50 екен, 10-ны көбейтеміз 3-ке, 150 градус. Не арғайсын мәндерін ау, нау қарбыз, қазір бәрліған жазып, уақыт құртпай қойын, мынау ананас, мынау грейпфрут, мынау деген лимон. Я мінекей. Басқа мәндер келуі мүмкін, жалпы дөңгелек диаграмма салу үшін сіздер 360-ты бөлесіздер берілген мәліметтердің жалпы мәніне. Түсінікті ма? Әрқашанда. Сосын ол шыққан санды мынау мәліметтерге жеке-жеке көбейтіп шығасыздар. И осы бұрышты салу керек сіздерге, яғни 18 градусты салу керек. Бірінші бұлай радиус жүргізесіздерді транспортердің көрімегімен 18 градус саласыздар. Сосын 72 градус саласыздар. Жоқтап алғанда менде бұлай. Сосын 120 градус саласыздарына 180 болса, жоқтап бұлай. Қалған 150 градус нау лимон екен. Әр қайсының мәндерін жазып бояп қойсаңыздар, тіптен әдемі көрінеді. Менің жағдайымда мынау қарбыздың бөлігі, мынау ананастың, мынау грейпфруттың, мынау лимонның бөлігі болып табылады.
Оны әрқайсысын әр түрлі түспен боясаңыздар да болады. Екінші сұрақ түсінікті болды ма балалар? Комментарийға жазайық. Келесіне өтеміз. Үшінші сұрақ. Суретте кубтың жазбасы бейнеленген. Ойша кубты құрастырыңыз дейді. Ойша құрастырыңыз дейді. Енді қараңыздар, ойша құрастырған кезде бізге берілген кубты мен қазір салайыншы. Куб салу үшін не істейді балалар? Кубты салу үшін бірінші квадрат салады былайынан. Үлкенде болып салайық. 4-ті 4 болсын. Сосын ол квадратты басқаша жоғары жағы тағы да салады. Мінекей 4-ті 4 болсын тағы да. 4 и былай да 4. 5-те 5 қылып салыппын ғой балалар. 5-те 5 болса міне былай. Я осы екі квадрат салып қоясыздар. Жақындатайын бір-біріне кішкене. Былай болса тым болып кететін шығар. Мінекейіңіздер. Так, былай қосамыз. Былай қосамыз. Былай қосамыз. Және де былай қосамыз. Бізге көзге көрінбейтін бөлігі бар. Бізге көзге көрінбейтін. Ол мынау былай бөліп-бөліп қойып көрсетіп қояйын. Я, біздің көзімізге көрінбейтін текшенің арғы жағында жатырған немесе кубтың арғы жағында жатырған міне осы үш қабырғасын мен былай бөліп-бөліп үзір-үзір қойып көрсетіп қойдым ә? Енді қараңыздар. Егер мынау жазба арқылы құрастыратын болсақ, мына жазба арқылы құрастыратын болсақ, мынақтағы C, F, S, N деген табаны, яғни асты болып қалады. Мінекей, S, мына жер, F, C деген ол балалар, C. C, мынау, F, мынау болса, N. Осы күйінше қалады. Енді бұны тұрғызайық. Е? Қабырғаларын, шеттерін төрт қабырғасы пайда болады ғой. Сол кезде мынау B мен D беттесейін деп тұр. Көрдіңіздер ма? B мен D мына бұрыш боп беттесейін деп, C-ның төбесінде мына жерде B да, D да жатайын деп тұр. Сосын F-тің төбесінде E мен K беттесейін деп тұр неяқта. E мен K. Ал S-тің төбесінде A мен R, S-тің төбесінде A мен R. Ал N-нің төбесінде P мен L. Мына жерде P мен L беттесейін деп отыр. Иә? Ал ең төбесіне барып жабылайын деп тұр. Ең төбесіне барып мына жердегі MO. MO деген мына бар FN-ге тиеді ғой. Біздің FN емес, мынау KL. KL-дің жанына барады да MO барып тағы да беттеседі. MO. Осыны түсінесіздер ма? Крышасы секілді барып жабылады ғой. Сонда RK нүктелерімен қандай нүктелер беттеседі дейді. RK, R деген нүкте қайда өз? PL, R деген нүктемен A беттеседі деп жауап бересіздер міне. Болды. R деген нүктемен A деген нүкте беттеседі. Осы жауап A-ның жауабы. K деген нүктемен E және де M нүктелері беттеседі деп жазыңыздар. Сосын бар PR қабырғасы мен жазбаның қандай қабырғасы беттесіп қыры болып табылады дейді. PR деген қайда? Мінекей. PR деген мынау. Онымен беттеседі OA. Көрдіңіздер ма? PR деген мынау қабырғасы ғой міне PR. Оған сәйкесінше анау крышасы секілді жабылып жатырған OA деген қабырғасы беттесейін деп жатыр. Солай жазасыздар. Егер дәл осындай сұрақ келетін болса, А деген пунктінің жауаптары А нүктесі, сосын барып Е, М, Е және М нүктелер дейсіндер. Сосын барып Б сұрағына жауап беретін болсақ, келесі сұраққа ПР дегенге ОА деген қара барып беттесет дейсіндер. Түсінікті айттым деп ойлаймын, кішкене түсініксіз болуы мүмкін. Жазыңыздаршы комментарияға, ағай қалай, қай жері түсініксіз. Мен барынша жауап беруге тырысатын боламын. Негізі осындай абстракты ойлау жүйесін талап ететін тапсырма, ойша мынаны құрастырып, шашып, қайсы қайға барып жатқанын өздеріңіз анықтау керексіздер. Видео аяқталды.
Қарағандарыңыз көп-көп рахмет. Лайк басыңыздар, достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Бірнеше комментарий жазыңыздар. Сіздермен болған Заңғар ағай, келесі кездескенше.